сәлеметсіздер ме қазір сіздермен осы үшбұрышқа байланысты мына есепті бірге шығарайық бұны шығару үшін ең бірінші көріп отырғандарыңыздай белгісіз мына берілген элементтердің бәрін енгізіп алдық беске тең а б ның жалпы ұзындығы онға тең еді ғой және СМ дегеніміз медиана болғандықтан бұлардың ұзындығы бес беске тең ал енді біз қазір осы жерден мына үшбұрыш б ға косинустар теоремасын қолданайық косинустар теоремасын қолданатын болсақ сонда bm нің квадраты бұл тең б квадрат плюс квадрат азайтылған екі еселенген bc с көбейтілген с косинус 45 градус б ді, -ді квадраттасақ 25 бес ал bc ны квадраттасақ 18 қосылған қосылған СМ-нің квадраты бұл X квадрат азайтылған екі еселенген X, X және үш түбір асты екі енді бұны косинус 45 бес градусқа көбейтеміз сонда түбір асты екі мен түбір асты екі қысқа көбейтілсе екі екі мен бөлімдегі екі қысқарады сонда біз мынадай квадраттық теңдеуге келдік минус жеті тең нөл деген ал енді осыдан біз икстің мәнін табатын болсақ бұл x минус жеті келесі x қосылған бір тең нөл деп мынадай екі көбейткішке жіктелді демек онда бұдан бізде x тің 7-ге тең екендігі шығады себебі X минус 1-ге тең болса онда қабырға өлшем бірлігі теріс шыға алмайды x 7 жетіге тең екен демек онда бұдан бізде cm нің ұзындығы жеті деген шықты ал енді есімізге түсірейік медиананың қасиеті ол бізде қандай еді үшбұрышты теңдей аудандары тең болатын екі үшбұрышқа бөлетін олай болса мен қазір а бц ауданын табу үшін бцм үшбұрышының ауданын тауып екіге көбейте салайын сонда S. BCM бұл формула бойынша екіден бір үш түбір екі көбейтілген формуласын былай жазып қояйық мында бс көбейтілген CM және косинус 45 градус деп сонда екіден бір бс ның ұзындығы үш түбірасты 2, екі ал см нің ұзындығы жетіге тең косинус 45, ол түбірасты 2 екі бөлі екі сонымен түбір асты екі түбір екі ол бөліміндегі екімен қысқарды Сонда бізде не шығады екен? 21 бөлінген 2 деген шықты ауданы. Ал енді олай болса SAB-сыны табайық. sab бұл 2 еселенген SBC-M. Сонда бұл 2 екі еселенген 2-ден 21. Сонда бұл 21 деген шықты. 21 бірлік квадрат екен. Олай болса ең соңда жауабымызды жазайық. SAB-сы 21 бірлік квадратқа тең екен сонымен мына берілген есебімізді аяқтадық